Alo. Çatam keşke jinalamız go. Sen kimin baramız ba elde menin Lexus'um men ba. Keşke jup qoğam Lexus'umdu. Qalada ar bir jürüm Lexus ben. Egeçi. Davay, keşke kelim Lexus ben. Kiltin dedi, Lexus'tın belgisi o. Ya radnoy konkretni aytam. Bir ret Lexus aydap körgen soñ basqa mingin kelmeydi. Etken bul Lexus. Bugünkü şığarılımda әлемде лайықты бағаланбаған және Lexus'тың соңғы 10 жылдағы ең сәтсіз моделі Lexus GS. Let's get ready to rumble. Бұл теріз драйфна. Okay, Maugum, sen ba? No name. Болдай, сен қойшай, жетет. Sen mekin degen mekende men жүрі берем секеңді күткенмен. Мен білмейм, сен білім ұланға, мен сен білмейм, мен білім ұланға. Осы бұлында барлық GS толық жетекте емес қой. О баста жапондардың артқы жетекті GS жасау мақсаты немістерді, дәлірек айтқанда, бестік BMW мен маңдайында жұлдызы бар E-класты артта қалдыру еді. Бірақ қолдарынан шопақта келген жоқ. Спойлер. Lexus GS кішкентай кезінен Audi, BMW, Mercedes-ке еліктеп өсті. Өкінішке қарай сәтті шыққан үшінші буыны да арманына жете алмады. Айтпақшы, GS-тің үшінші буыны туралы мен видео түсіргем. Мінекей сілтемесі. Сауданың нашар болғаны соншалықты Жапониядағы штаб-пәтерде отырған топ-менеджерлер харакири жасай бастады. Самурайлардың ұрпақтары ондайда не істейді? Әрине, төртінші буынын әзірлей бастайды. Біз кәрістің қызын зорлап, Қытайды адамға санамаған империямыз. Немістерге де көкесін көрсетеміз деп іске білек сыбана кірісті. L10 шанағындағы рестайлға дейінгі үлгісін мысалға келтіре отырып, Жапонның сәтсіз жорығы туралы жырлайым. Шолуда F-Sport комплектациясы емес, сыртындағы значокқа қарап сеніп қалмаңыздар. Нағыз F-Sportта Sport Plus деген режим бар, ал бізде Eco, Normal және Sport. Құрметті көрермендерім, бүгінгі видеоның демеушісі спецтехникаға арналған G-Service мобильді қосымшасы. G-Service арнайы техниканы жалға алуға, сатуға, жөндеуге, техникамен жұмыс істеу үшін жүргізуші табуға, қосалқы бөлшек сатып алуға және арнайы техникаға тапсырыс беруге тіпті қала аралық логистиканы жүзеге асыруға мүмкіндік беретін таптырмас платформа. Ең маңыздысы уақытты үнемдейді. G-Service-ті басынан аяғына дейін өзіміздің қазақ жігіттер әзірлеп жасады. Давай қолдап жіберейік. Сипаттамада сілтеме бар, соған басып қажетті дүниені жүктеп қолданыңыздар. 15-ші жылға F-Sport стайлингісімен толық жетекті 3-5. 2015 жылдан кейін GS тағы 4 жыл конвейерде болды. Ол кезде F10 шанағындағы 5-ші сериялы BMW нарықта бәрін айырып жылына 180 мың машина сатып жатқан. Жапондар GS-ті дизельді мотормен ұсынбат, бірінші қате. Mercedes пен BH ыстық пирашки сияқты сатылатын Европада бұл өте маңызды. 2,5 литрлі хайбрид, 2 литрлі турбо және 3,5 Atmo V6 5 литрлі F нұсқасы болған, бірақ ол бөлек әңгіме. Капоттың астында 3,5 литрлі 2 GR FSE. FSE деген түсінесіздер ғой, бұл тікелей бүрку. Бақсылардық секілді тікелей бүрку. Ал FE деген үлестірмелі бүрку. Бойында 317 ат күші бар. 377 ньютон-метр момент береді, тартысы өте жақсы. Бірақ 5-ші цилиндрмен мәселе әлі толық шешілген жоқ бұл буында. Қазір тереңірек тарқатам. Талай адамға таныс 5-ші цилиндр деген ауру цилиндрлер блогындағы локалды қызып кетуден туындайды. Жүктеме 5-ші цилиндрге түсіп, сазат пайда болады ғой цилиндрде. Сол себепті помпаға жиі қарап қою керек, моторды қызып кетуден құдай сақтасын. Атакта 2 GR FSE моторы өткен итерациямен салыстырғанда жақсырақ. Бұл қозғалтқыш сонау 2004 жылдан бері Toyota, Crown, Mark X сияқты мықты модельдерге қойылып келе жатыр. Макс, қара, қазақтар толық жетекті GS-пен жүрсін деп, жапондар Joyan трансмиссия туннелін жасаған. Оңайқы кәдімдей кедергі етеді. Егер GS-тен 10 жыл түспесең, үйге баратын кезде бүйтіп қайтасың. Артық туннелді көрсетейін. Мынау артық туннел емес, Америка мен Мексиканың арасындағы Трамптың заборы ғой. Твоя мать не деген биік.
GS айтарлықтай ұзын седан, бірақ екінші қатарда орын көп емес. Орындықтың жады бар. 3 позицияны сақтауға болады. Push старттан от алдырғанда рөлі жүргізушіге қарай жылжиды. Салон таң қалдырады. Вау, ортадағы дәу монитор, аналогтық сағат байлыққа меңзейді. Кезінде жапондар мынау таза ағаш деп айқайлаған. Я расымен де шпон, бірақ қалыңдығы 5 мм. Тұтынушы астында қалың пластик бар екенін қайдан білесің, мен айтпасам, я? Қазіргі таңда ортадағы дәу монитор, аналогтық саймандар панелі, ірі батырмалар шыққан джойстик барлығы 2023 жылы археологиялық көне жәдігер сияқты көрінеді. Естеріңізде ғой, ескі GS-те мына жерде Аполлон 11 ғарыш кемесін басқаруға арналған перне тақта орнатылған. Жапондар 4-ші буында бұдан бас тартты. Қазір әшейін ұсақ түйек затты сақтайтын қойма. Материалдар сапасы базар жексін. Осы күйінде әлі ұзақ сақталады. Мен немене теріз драйвқа түсіре бересің деп Lexus жылаватыр. Сенесіз бе жоқ па? GS-тің бағасы Camry-дік секілді. Я, расымен 12-ші жылғысы 12 лям тұрады, 14-15-ші жылғысы әкесінше 14-15 миллион. Ал 16-ші жылғы рестайлинг 16 миллион емес, 20-22. Жапондарды электроникасы үшін жақсы көрем. Мінсіз электроника деп айтуға болады. Электронды реттелетін орындықтар, электронды реттелетін рөл. Тіпті мына ескі заманский мультимедиасының өзі соңына дейін қумай, адал қызмет атқарады. Орындық жылыту, суыту жүйесі бар. Екі аймақта климат контроль. Шынтақ тіреуші екі секциялы. Жылжытқанда мынадай жасырын бокс бар. Оны жылжытсаң астында тағы бір бокс. Бірақ USB порт машинада. Көріндер ме? Ескі көлік алсаң, бір үлкен проблемамен кездесесің. Алтысатлы ескі заманский автоматы әлі де керемет жұмыс істеп тұр. Адым алмастыру жұмсақ, драйв режимінде машина асау мінезін білдірмейді, эко режимінде мүлдем тербетіп, ұйықтатып тастауға тырысады. Зато спортқа салсаң дүр дарас. Үш цилиндрден артық екені бірден сезіледі. Паспорт бойынша динамикасы 100-ге дейін 6.3 секунд, бірақ 23-ші жылы 6.3-тен не қалды екен? Ар кетсе 7.2 шығар. Тежеуші жақсы екен, жақсы екен деп жиі тексере бермеңдер. Аспасы жұмсақ, алдында Макферсон, артында тәуелсіз аспа. Көп мақта кеттін. Қазақтар, неменеге Toyota мен Lexus-қа қызығасыңдар? Сынбайды емес, бұл да сынады ғой. Дым заманауи озық технологиясы жоқ. Адаптивті круиз контроль, QI сымсыз қуаттау, қауіпті ескерту жолақта ұстау ешқайсысы жоқ. Не үшін ендеше 30 мың доллар төлейсің? Салонда жүк салғыш қақпағының батырмасы бар. Кілттен де ашылады. Мінекей. Маған ұнағаны көлемі 550 литрден асады. Қосымша органайзер, ілмектер және қосалқы 5-ші дөңгелек. Егер ірі габаритті затты салатын болсаң, қиналмайсың, өйткені қуысы кең. Достар, Олжас Оққас теріз драйвта машинаны тек қана жамандайды деп ойлап қалмаңдар. Мен қақанайыз айтамын ғой, форматтың өзі сондай. Мен сіздерге қызықты ғып жеткізу үшін дауыптың образына енем. Жалпы GS маған ұнайды. Пропорциялары әдемі. Тойға барғанға керемет машина ғой. Бірақ 17-те 3 литр сұйық отын тұтыну деген енді сұмдық қой. Мен әзірше автомобильге 17-18 литр бензин құюға дайын емеспін психологиялық тұрғыдан. Жапондар бизнес-класс седан сегментінде немістермен бәсекелесу пайдасыз екен, 10 рет сүрініп, әбден түсінген соң GS-ті өндірістен алып тастады. Одан қайта Lexus ES сатқан артық деді. Көлемі ұқсас, материалдар қарапайым, платформасы миллиондап сатылатын Camry-тікімен бірдей, яғни арзан. Меніңше ES нағыз true model. Немістермен жарысқысы келмейді, претензия қоя алмайсың, қазақтарға сол үшін ұнайды. Өйткені бұл Luxury Toyota. Сонымен 4-ші буындағы GS арзи ма? Меніңше жоқ. Бөлшектер бағасы, сервисі итің шығарады. Бірақ армандасаң аласың. Таңдау өзіңде. Сау бол.